қазақстанда ағаштан жасалған жиһаз қымбаттап барады мұның бәрі қымбат логистикаға байланысты өйткені жаңа жылдан бастап ағаштарды ресейден тек темір жол көлігімен ғана әкелуге болады осыған байланысты ағаш өңдеу зауыттары шекізатсыз қалып жабылып жатыр сәйкесінше жиһаздар да қымбаттауда қостанайдағы жиһаз дүкенінің дизайнері ирина бондер есімді әйел соңғы жарты жылда ағаш жиһаздың құны шамамен елу пайызға өскенін айтады оның үстіне ай сайын олар жеткізушілерден материал бағасының кезекті қымбаттауы туралы хабарлама алады кейде тіпті бағаның үнемі өзгеріп отыруынан жиһаздардың нақты құнын есептей алмай әлек болады люди удивляются почему так дорого адамдар жиһаздың неге қымбат екеніне таңғалады бағаның өсуіне ресейден келетін жеткізілімнің азайғандығы себеп жаңа жылға дейін ағаш тақталар он бес мың теңге тұратын болса қазір жер жира үш мыңға артты кейбіреулер тіпті одан да қымбаттап бағасы жиырма сегіз отыз мың теңгеге дейін барады бірақ жиһаздың қымбаттап жатқанына қарамастан оған сұраныс әлі төмендеген жоқ сатушылардың айтуынша халық жоғарғы сападағы жиһаздарды сатып алуға тырысуда жиһаз және ағаш өңдеу өнеркәсібі қауымдастығы қазақстанға автокөлік пен ағаш әкелуге тыйым салынса нарықта тоқырау болады деп болжап отыр ожидается определенная стагнация рынка импортты жауып тастайтын болса нарықтың біршама тоқырауы күтілуде қазақстандық тұтынушылардың сатып алу мүмкіндігі төмендеген жағдайда жай ғана ақша болмай қалады ресей салған санкциялық шектеулер біздің ағаш өндеушілер мен жиһаз жасаушыларға тиімді болуы мүмкін өйткені қазақстан тамаша өндіріс нарығы болып табылады алайда рубль бағамына байланысты кәсіпкерлер мұндай материалды сатып ала алмауы мүмкін бизнесмендер бұл мәселені жоғары деңгейде шешу керек деп есептейді әйтпесе қазақстандықтар арзан ресейлік жиһазды сатып алып ақша ел экономикасы айналымынан шығып кетеді ал отандық өндірушілер табыссыз қалып амалсыз жабылады ал отандық өндірушілер табыссыз қалып амалсыз жабылады ернұр изюмов елена досова александр грабарев тдк қырық қостанайдан